700-ге жуық атыраулық әскерге аттанады. Бүгін елу азамат медициналық тексерістен өтті. Оның бесеуі жарамсыз болып шықты. Жалпы жыл басынан бері облыстан 654 өрен әскерге жөнелтілді. Тақырыпта Зейнер Ғали тарқатсын. Айбын, парыз, міндет. Қасқа тартызілген сайдың тасында жігіттер санаулы күннен соң әскер қатарына қосылады. Кіл кең иықты, бойшан, кибірі тіпті апай төс батыр толғалы. Деседі олар алдымен медициналық тексерістен өтеді. Яғни қарулы күштердің қатарын толықтыру үшін жасөспірімдер стоматолог, хирург, терапевт, окулист сынды ақ халатты абзал жандардың жіті назарында болады. Бүгінде елге қызмет абыройлы міндет деп келгендердің бірі 18 жастағы Ерасыл Табылдиев. Колледждерін бірін бітірдім. Әскерге өз еркіммен келіп, осы екі-үш күнде әскери бөлімге аттанамын. Отбасымда бәрі әскерге барғандықтан, өзіме әскерге барғанын міндетті санаймын. Бір жылдың ішінде нағыз ер азамат болып, өз еліме, абыройыма. Сыннан сүрінбей өткендер міндетті түрде ПТР тестті тапсырады. Кейін екі апта карантинде жатады. Әлбетте бәрі бірдей міндетін өтеуге құштар емес. Әскер десе төбе шашы тік тұратындар да бар. Десе де рух пен дене бітімін шыңдайтын әскердің темірдей тәртібі ұландарды төзімді болуға үйретеді. Енді осы Атырау облысы бойынша 640-қа жуық азамат әскер қатарына аттанады. Әскерге іріктеу жұмыстары азаматтың денсаулығына байланысты, дене дайындығына байланысты, моралды психологиялық жағдайына байланысты, сосын алған біліміне байланысты іріктеу жұмыстарын жүргіземіз. 2020 жылдың көктемгі шақыруында сараптама бойынша 50%-ға жуық орта білімділер, 47%-ға жуық орта техникалық және 3%-ға жуық жоғары білімді азаматтар аттанды. Бір айта кететін жағдай, осы әскери қызметтің өткеру барысында немесе өткергеннен кейін азаматтарға келісімшарт бойынша әскери қызметке кіруге толық мүмкіндіктері бар. Жалпы елімізден биыл 17 мыңға жуық жасөспірім әскер қатарына шақыртылды. Соның ішінде шекара қызметіне облыстан 30 өрен аттанды. Зейнер Ғали, Тілекқабыл Марф, Атырау телеарнасы.